Хабарымызды жалғастырамыз. Кезектен тыс президент сайлау күні Қызылжар ауданында 69 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Жалпы ел үшін маңызды шарада 29 мыңнан астам ауыл тұрғыны таңдау жасамақ. Саяси науқан барысын әріптесі Мағжан Ахмадина көріп қайтты. Бірнеше минуттан соң Қызылжар ауданына қарасты Парасат мектеп лицейінде орналасқан 300-ші сайлау учаскесі өз жұмысын бастайды. Мұнда 1088 азамат өз таңдауын жасау үшін келмек. Солардың төртеуі алғаш рет дауыс беретіндер. Жексенбілік таң сағат 6-дан ашылған участок дауыс берушілерді қарсалуға ғамдануда. Әзірге бюллетен салатын жәшік бос. Бір сағаттан соң оның ішіне президентке үміткер азаматтың есімінің тұсына белгі қойылған қағаздар келіп түсетін болады. Міне маңызды сәтте келіп жетті. Сағат тілі тура 7:00-ді көрсеткенде участкіде әнұран ойналып, алғашқы дауыс беруші азаматтар легі сайлау мүшелері отырған жаққа қарай ағылды. Олар қолдарына бюллетен алып, таңдау жасауға аттанды. Ксения Саратованың бұл тұңғыш сайлауы емес, бірақ ол таң сәріде тұрып өзінің азаматтық борышын орындау үшін ертерек келген. Сөйтіп алғашқылардың бірі болып таңдау жасады. Таңдау жасау әр қазақстандықтың міндеті деп білемін. Сондықтан бүгін ерте тұрып учаскеме келдім. Еліміздің гүлденуі алға қарай даму үшін таңдау жасадым. Нәзік жандының бұл белсенділігі бағаланып, оған шағын сыйлық табыс етілді. Мұндай марапатқа алғаш рет дауыс беріп жатқан жандар да ие болды. Солардың қатарында Жарқын Есенгелді де бар. 18 жасар азамат өз таңдауына сенімді. Мен бірінші дауыс беріп отырым, және әрбір жас өзінің дауысын беру керек, еліміздің гүлденуіне әрбір жас атсалысу керек. Еліміздің келешектегі бағыт-бағдарын айқындап беретін маңызды шараға Бескөл тұрғындары ерекше белсенді қатысуда. Тек 15 минуттың ішінде 300-ші сайлау учаскесінде өз таңдауын 70-ке жуық азамат жасап үлгерді. Ал тізімде жоқ тұрғындарға мұнда мекенжайлық анықтама жасап береді. Мұндай әдіс елімізде алғаш рет қолданылып отыр. Сапардан келіп, біз сайлау учаскемізді деп осы нөмір 300-ші учаскеге келдім. Комиссия мүшелері мені қарсы алып, өтінішімді қабылдап, ақпараттық жүйе арқылы менің сайлау учаскемді тез арада анықтап берді. Мұндай қызметті таңғы 8-ге дейін 2 бескөлдік тұрғын пайдалана алды. Құжат 5-10 минутта дайын болады. Тұрғындар алтыннан да қымбат уақытын жоғалтпайды. Сонысымен де ыңғайлы болып отыр бұл жаңашылдық. Аталмыш участокта алғашқы жарты сағаттың ішінде 100-ден астам азамат таңдау жасады. Олардың барлығы еліміздің гүлденуі мен тыныштығы үшін дауыс бергендерін айтады. Көңіл күй жақсы, еліміз тиіш болсын, жақсы болсын, халқымыз аман болсын, осылай арғай жалғаса берсін бәрі. Бүгін ерекше күн, өзіміз қалаған кандидатқа дауысымызды беруге келдік. Біздің болашағымыз, балалардың болашағы жақсы болсын, ертең күнімізді ойлап, сол үшін келіп отырмыз. Қалған кісіме дауыс бердім, еліміздің дамуына, елімізде тыныштық болуына. Ал мынау Қызылжар ауданына қарасты Подгорно елді мекеніндегі орта мектепте орналасқан 301-ші сайлау учаскесі. Мұнда 332 ауыл тұрғыны бекітілген. Тұрғындар белсенді келіп дауыс беріп жатыр. Ауыл тұрғындары жақсы көңіл күймен келуде. Сайлауға ерте бастан қамдандық. Әзірге бәрі ойдағыдай жүріп жатыр. Сайлау учаскесі жұмысын бастаған бір сағаттың ішінде халықтың 10% таңдау жасап үлгерді. Өзіміздің еліміз үшін, елге, келешегім үшін дауыс беруге келдік. Бұл Қазақстанның өте мәнді бүгін күні, өзіміздің келешегіміз, ертең балаларымыздың, жастардың, немерелеріміздің алдыңғы өмірі жарқын болсын деп, осы неге келіп қуанышты күнді бүгін келіп дауыс беріп отырмыз. Ал мынау Бескөлдегі 2-ші орта мектепте орналасқан 299-ші сайлау учаскесіндегі көрініс. Мұнда таңдау жасайтын 1054 адамның 300-ден астамы мемлекет алдындағы парызын орындап үлгерді. Сайлау барысының заңға сай өтуін халықаралық байқаушылар да қадағалауда. Выборы проходят в Казахстане очень активно. Жалпы Қазақстан сайлауды өткізуге жақсы дайындалғаны көрініп отыр. Барлық қажетті материалдар, құжаттар дұрыс әзірленіпті. Халық өте белсенді қатысуда. Олардың шынымен де ел болашағына бейжай қарамайтындығы көрініп тұр. Көңіл күйлері көтеріңкі, жексенбі күні болғанына қарамастан белсенді қатысып жатыр. Нақ осы участок алдында дауыс беріп болған азаматтар үшін арнайы сауалнамалар жүргізілді. Оны әлеуметтік саяси зерттеулер институты өткізуде. Сегодня представители нашей компании. Біздің компанияның өкілдері еліміздің барлық аймақтарында жұмыс жасап жатыр. Теріскейде 6 адам жұмылдырылған. Соның 4-і облыс орталығында болса, 2 адам осы Қызылжар ауданында сауалнама жүргізуде. Біз сайлаудан шыққан азаматтарға бір ғана сұрақ қоямыз. Ол кезектен тыс президент сайлауында кімге дауыс берді деген
деген сауал. Ол ерікті түрде жүргізілет. Кейін алынған мәліметтер сауалнама қорытындысында жинақталатын болады. Жалпы бұл күні Қызылжар ауданында 69 сайлау учаскесі жұмыс жасауда. Ел үшін маңызды шараға 29037 азамат қатысатын болады. Солардың 914-і үйде таңдау жасамақ. Мағжан Ахмадин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.